Шетел жаңалықтарына ұсайық, Марин Ле Пен Франция президенті атанса, еуро құнын жоғалтады, тіпті ақш валютасынан да арзандай түсуі мүмкін. Бұл Блумберг агенттігінің сарапшылары арасында жүргізген сауалнама нәтижесі. Экономистердің мұндай болжам жасауына не себеп, әріптесім Зайнұр Байжігіттен сұрап білейік. Кезек Шартарап Хайдарында. Рахмет, Хани. Франция президенттігіне үміткер Марин Ле Пен евроодақтан шыққысы келеді, ал мұның салдары евроға әсер етпей қоймайды, дейді сарапшылар. Евроодақ ыдырайды. Бұл Франция президенттігіне үміткер Мари Ле Пеннің пікірі. Жақтастарымен кездескен саясаткер Ұлыбритания ұйымнан шығуға дауыс берді. Енді Франция кетсе, одақ әлемнің саяси картасынан жоғалады, дейді. Себебі оның адамдарға еш қажеті болмай қалды, деп санайды. Сөз арасында қарсыластарын евроодақтың мүддесін Франциядан жоғары қоятыны үшін кінәлады. Еске салайық, Францияда президенттік сайлау екі кезеңмен өтеді. Біріншісі 23 сәуірде, екіншісі 7 мамырға белгіленген. Ал сарапшылар не дейді? Марин Ле Пен жеңіске жетеді ме? Егер сауалнамаға сүйенсек, ғани Марин Ле Пеннің билік басына келуін жақтайтындар көп емес екен. Сайнұр, бірақ былтыр сауалнама көрсеткенде Дональд Трамптың билікке келуі екіталай деп көрсетті ғой. Я Дональд Трамп жеңет деп ешкім ойлаған жоқ негізі. Ал оңтүстік Кореяның бұрынғы президенті Пак Кын Хе қамауға алынуы мүмкін. Елдің бас прокуратурасы тиісті құжаттарды сотқа жолдап қойған. Саясаткер билігін асыра пайдаланды, мемлекеттік құпияны жария қылды деген күдік бар. Айта кетейін, Пак Кын Хе оңтүстік Кореяда тергеуге алынған 4-ші президент. Алғашқы екеуі түрлі жазаға тартылса, үшіншісі өз-өзіне қол салған. Өткен жылы 1990-да саясаткерге импичмент жарияланды. Пак Кын Хенің өзі кінәсін мойындап, халықтан кешірім сұрады. Иран болса, ақшқа қарымта жауап бермек. Ислам Республикасы 15 америкалық компанияға санкция салмақ. Қара тізімге Израильге қару жарақ пен құрал жабдық жеткізгендер іліккен. Ресми Тегеран еврей билігі оны палестиналықтарға қарсы қолданады, деп санайды. Үш күн бұрын Құрама Штаттарда Иранның баллистикалық ракеталарды жасау бағдарламасымен байланысты, деп санкция енгізген еді. Зайнұр, бір-бірінің есілдерін жібермей жатқан сияқты ғой, солай ба? Солай, ғани, осыға дейін ақш конгресі Иран армиясын лаңкестік ұйымдар тізіміне қосу мүмкіндігін хабарлаған еді. Бірақ қарсы тарап тосылып қалған жоқ. Американың әскери қолбасшылығы мен орталық барлау қызметін террорлық ұйым деп тануға әзір екендігін мәлімдеді. Енді Жапониядан бір ақпар. Мұнда қар көшкіні жүріп, 8 адам опат болды, тағы 37-сі жарақат алған. Құрбандардың біреуі ұстаз, қалғаны оқушы. Төтенше жағдай Тотиги префектурасындағы таушаңғы шипажайында болды. Мұнда 50-ге жуық оқушы құзға шығу бойынша жаттығуға қатысып жатқан. Қазір іздестіру құтқару жұмыстарын үйлестірумен айналысатын арнайы штаб құрылды. Ғани, бүгін жаһаннан келіп түскен жаңалықтар реті осындай болды. Рахмет, Зайнұр. Олай болса, біз ел жаңалықтарына ауысайық.